Барлықтарыңызға қайырлы күн. Мен бүгін сіздерге бір приложение айтатын боламын. Ол приложениеден шынымен де ешқандай қиындықсыз, ешқандай ақша салмай ақша табуға болады. Сол себепті де видео міндетті түрде басынан соңына дейін көріңіздер. Сол кезде барлығын түсініп, ешқандай артық сұрақтарыңыз болмайды. Ал енді каналға әлі тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде каналға тіркеліңіз, лайк басып, комментарий жазып, қоңыраушаны басып қоюды да ұмытпаңыздар. Ал енді қараңыздар, приложение Cam Player деп аталады. Бұл приложениеда бізге музыка тыңдағанымыз үшін, видео көргеніміз үшін ақша төлейтін болады. Ссылкасы менің телеграм каналымда болады. Сол жерден скачать ете аласыздар. Ал мен қазір өзімнің аккаунтыма кіріп көрсететін боламын. Ең бірінші қалай аккаунт ашуға болады? Cam Player скачать етіп болғаннан кейін кіреміз. Кіргеннен кейін қараңыздар. Бізге ең бірінші 100 000 points тегін деп тұр, басамыз. Енді бұл 100 000 pointsті біз алуымыз үшін аккаунт ашу, яғни wallet ашуымыз керек, яғни кошелек ашуымыз керек. Осы кошелекқа біздің поинтымыз түседі. Бұл поинтты бұл кошелектен Binance'қа немесе Trust Wallet'ке ешқандай қиындықсыз шығарып ала аласыздар. Қазір көрсететін боламын. Create басасыздар, ешқандай қиындық жоқ. Next басамыз. Басамыз. Разрешение береміз. Барлығымен келісемін деген басамыз. Одан кейін осы жерге телефон номерімізді жазамыз. Қазір тезде жазамын. Енді қараңыздар, менің телефоныма смс келді. Ол смс-тегі кодты жаздым. Одан кейін мені осындай invite код деген, яғни реферальный код жазуға жіберді. Мен реф код жаздым. Ал сіздер менің реф кодымды жазсаңыздар болады. Менің реф кодым тоже менің телеграм каналымда тұрады. Копировать етіп ала аласыздар. Просто менің реф кодым менің каналымда тұрады телеграмда, соны копировать етіп басып, осы жерге қоя саласыздар. Мен ары қарай жалғастыратын боламын. Осы жерге пин код жазуымыз керек. Мен қазір 6 саннан тұратын пин код жазамын. Міне, код жазып болғаннан кейін бізге отпечаток қоясыздар ма, қоймайсыздар ма деп шығады. Біз қоймай ақ қойсақ болады. Қараңыздар, дәл қазір мен кошелек аштым. Енді бұл жерден қалай ақша табуға болатынын көрсететін боламын. Менің естуім бойынша, басқа блогерлердің айтуы бойынша, басқа да осы жерден ақша шығарып жүрген балдардың айтуы бойынша, күніне жарты доллар барлық заданияларды орындап табуға болады. Барлық заданияларды орындау қиын емес. Қазір мен сіздерге басынан аяқ көрсетіп шығатын боламын. Бұл жерде ең бірінші, бұл жерде рулетка. Рулетка деген не? Рулетка деген біз өзіміздің поинтымызға осында рулетка айландырамыз. Бірақ бұл жерде минусқа кетіп қалуымыз да мүмкін. Мысалы, қараңыздар, 1000 points, 5000 points түсіп қалуы мүмкін. Сол себепті де рулетканы айландырудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Сол үшін жабамыз. Одан кейін достарымызды шақырсақ болады. Яғни әр шақырған досымызға бізге бонус береді және де достарымызға 100 000 points береді. Міне, көргендеріңіздей, мен 100 000 points алдым. Сіздер де 100 000 points ала аласыздар дәл солай. Одан кейін бұл осы Кими Плекстің твиттеріне тіркелгеніміз үшін бізге жарты доллар береді, яғни 50 000 points береді. 50 000 points ол жарты доллар, ал 100 000 points ол 1 доллар. Одан кейін Movie Blog, яғни Movie Blogтың видеоларын көргеніміз үшін бізге тоже points-тар төлейді. Мысалы, басасыздар, осы жерде сіздерге көп видеолар шығады, соларды көрулеріңіз керек. Қазір мен ары қарай көрсетпей ақ қояйын. Қиын емес. Easy Play Earn деген осы главный басасыздар. Бұл жерде біз не істейміз? Қараңыздар, күнделікті заданияларды орындаймыз. Мысалы, қараңыздар, видеоны көріп 10 000 KMP жинауымыз керек. Одан кейін YouTube'ты көріп 5000 KMP жинауымыз керек. Музыка тыңдап 10 000 KMP жинауымыз керек. Қиын емес. Мысалы, қараңыздар, YouTube'ты қалай көресіздер? Мысалы, басасыздар, и сіздерде YouTube серый болып жанып тұрады. Сіз осылай қыласыз. Одан кейін осы жерге «Учиду ақша табу» деп жазсаңыздар болады. Менің видеоларымның барлығы шығады, просто көресіздер. Міне, мен дәл қазір видеоны кішкене көрдім, маған 144 KM play берді. Мысалы, назад шығамыз. Көргендеріңіздей, бізде уже YouTube кішкене болса да орындалып қалды. Полный толтырасыздар, барлығын күніге полный толтырып шығасыздар, сол жарты доллар болады. Менің ойымша, қиын емес и түсінікті деп ойлаймын. Одан бөлек бұл жерде тағы да points жинаудың жолдары бар. Мысалы, MZIS деген осы. Бұл жерде осы Кеме плеердің партнерларының заданиялары, яғни сіздер білесіздер деп ойлаймын. Бұл, мысалы, осы ойынды ойнағанымыз үшін немесе осы приложениені скачать еткеніміз үшін, либо болмаса осы ойынның ішінде қандай да бір уровеньге жеткеніміз үшін біз басқа points-тар ала аламыз. Мысалы, қараңыздар, осы ойынды тартып ойнағанымыз үшін бізге 394 мың points береді екен, бірақ өте қиын деп тұр. Средний, міне, көргендеріңіздей, қиын емес. Средний, средний. Мысалы, Cash Out деген приложение біз скачать етіп алғанымыз үшін бізге 21 мың points береді. Көргендеріңіздей, points алудың жолдары өте көп. Одан кейін «Мой» деген жерде сіздердің плейлистіңіз болады. Кәдімгідей плеер секілді қолдансаңыздар болады. Мысалы, «Музыка» деген жерде сіздің музыкаларыңыз тұрады, «Видео» деген жерде сіздің видеоларыңыз тұрады, «Главный» деген жерде, мысалы, сіз, міне, поинтсыңыз тұрады и KMP екінші монетаңыз тұрады. Бұл монета барлық заданияларды орындап болғаннан кейін автоматты түрде поинтсқа айналады. Ал енді поинтсты қалай шығарасыздар? Points шығару қиын емес. 100 points деген басамыз. Одан кейін біз MLB немесе SBK деген монеталарға шығара аламыз. Біз MLB-ға шығарсақ болады, себебі MLB-да комиссия аздау. Басасыздар. Мысалы, көргендеріңіздей, қараңыздар, минимальный сумма шығаруға болатын бұл жерде 200 points, мен қателеспесем, бірақ комиссия 40 points болады. Сол себепті де сіз 160 мың points қана шығара аласыз. Мысалы, 150 деп жазсақ, шықпайды. 200 мың жазамыз. Мысалы, қараңыздар, менде ондай жоқ. 200 мың деген 1,5 доллар болады екен. 392 MLB болады и 1,5 доллар, яғни минимальный сумма шығаруға болатын примерно 1,5 доллар. Бұл жерде 1,5 долларды сіз басында берген бонусымен, одан кейін күніне жарты доллардан болатын болса, примерно 2 күнде таба аласыздар. Қазір көргендеріңіздей, мен ары қарай көрсете алмаймын қалай болатынын, қалай шығаруға болатынын. Сол себепті де міндетті түрде Телеграмға, осы приложениедан ақша шығаратын болсам, Телеграмға пост қылып салам. Қалай шығардым, қалай жасадым, барлығын түсіндіріп, бастан аяқ пост қылып жазып салатын боламын. Сол себепті де міндетті түрде менің Телеграм каналыма да тіркеліңіздер. Өте көп адам бұл приложениеден ақша шығарып жатыр. Сол себепті де сіздерге 100% сенімді түрде айта аламын: 100% бұл приложение ақша төлеп тұр дәл қазір.